Елімізде жүргізуші куәлігін алу үшін тапсыратын практикалық сынақтарға бір қатар өзгерістер енгізілуі мүмкін. Яғни Ішкі істер министрлігі әзірлеген құжатта емтихан тапсырушылар жаңадан қосылған жаттығуларды орындайды. Мәселен, А-А1 санаттарына реттелетін қиылыстың өтуі, реттелмейтін темір жол өтпесінен өту, тік көтерілу және түсу, реттелетін қиылыстан кейін жаяу жүргіншілер өтпесінен өту секілді жаттығулар енгізілмек. Бірақ осы санат бойынша екпін алу тежеу, жылан төменгі жылдамдықпен басқару жаттығулары алынып тасталады. Сондай-ақ ББ1, СС1, ДД1 санаттағы бойынша жүргізуші куәлігін алғысы келетіндер тік көтерілу және түсу, реттелетін қиылыстан кейін жаяу жүргіншілер өтпесінен өту, реттелмейтін қиылыстағы бұрылыс жаттығуларын орындайды. Ішкі істер министрлігінің бұл жобасы 10 шілдеге дейін ашық үкімет порталында талқыланады.